Kadırlı ağayınlar, bugünkü bizden айтысымызга тек гана өзіміздің қазақ жерінен емес, көрші қырғыз елінен де ақындар келіп отыр. Екі ақын халықаралық айтыс. Түркиядан да ақын бар, Айнұр Тұрсынбаева. Сондықтан енді бұл өте шекарасы кең айтыс болып жатыр. Себебі Еуропаның тысынан бұрын айтыс ақын қатысып жүрді, Айнұр қатысып жүріп отыр. Алғашқы жұбын айтыстың бастайы қонды. Бүгінгі айтыстың бірінші жұбы қыз мен жігіт айтысының хас шебері. Арқадағы айтыс мектебінің өкілі, арқада білесіздер, Аманжол Әлтай бастаған мықты ақындар бар. Солардың шәкірті Мақсат Аханов. Мақсат екі жылдай айтысқан жоқ, сол екі жылдан үзілістен шығып отыр, бір қошеметтеп арқадан қоздырып отырмыздар. Сол қыз бен жігіт айтысы бүгін айтысын көркін келтірсін деп, қыздырсын деп Қырғыз Республикасының Бішкек қаласынан келіп отырған қырғыздың белгілі айтыскер аруы Изат Айдарқұл бана шақырамыз. Қыз бен жігіт айтысы және қырғыз бен қазақ айтысы. Алсаны жаңғыртып жеті суды әңге салсын. Қобылтып қиқыл жұтып ей шырқағанда шарықтап ала тауға даусым барсын. Серігім туа біткен өлең менің өзекті өлең кермесе келер медім. Бойыма біткен өнер әу шыдатпа хади қаумалы. Ey halaganda körür meni migigayo igigayo igigaya hau görür meni maybi Şerken ay kim bastaydı ev biz vardı ölin Ahave ey ev en salsam basladı kızgan denim Шыңдалған шына шақтан шайыр едім адуын арқадағы ызғар менен. Сахнаға үш жылдан соң қайыра шықтым жолымды өнердегі бұзған менен. Жүгіріп жеті суға жетіп келдім жүйріктің қатарынан асызған менен. Белгілі қазағымның ей мақсатымын қыздыры. Айты сатын қыздар менен игигайо игигайо ва игигая хау қыздар менен ай Алдыңа келдім ағайын Алладан несіби Buyurup Aldım da otur minekey ağayın Cırtım ece yılıp Kasımda otur Kasılu kasımın gözü kıyılıp Taldı korganga gip kaptı Tağaday beli eğilip Jeti suğa gip Kördüm av jetilgeninde süyünüp Kız görmegendi gaytayın Kıranday bir dene şüyülüp Aldı men amanda sayın Assalamu aleyküm Dip ağayın cırtka eğilip Айтақын ағам тойында айтылар бүгін ей жыр біздің
Kasına gelip bul kızdın şırayın toydun ey kırgızdım. Suğan denem jılında usuluğun görüp kırgızdın. Raymalı atan aytkanday adasıp düzkön aspandan jarğım jarğımısın jıldızdın. Narından gelgen suluğa nar tayşa bastabi egildim. Talastan gelgen suluğa tartbasın tarttım e belimnin. Oşaktan gelgen suluğa oşolay gelip tebindim. Ayıldan gelgen aruğa ayılın tarttım e yerimnin. Batkenden gelgen boy jetken batasın alsın elimnin. Jelpintip jurdun getek jetsu deytin jerimnin. Açada bolsa parasat paydalı jurtka iy jol aşat. Ahında bolsa parasat akıldılar men ey sana sat. Kün kadırın bilmegen kündüzde jürüp adasat. Gül kadırın bilmegen tamırın jılıp ey tarasat. Kus kadırın bilmegen kuzgınga barıp janasat. Kız kadırın bilmegen kızıkka kaytıp ey karasat. Jalalabattan gelgen kız janına kaytem jarasap. Aytakın ağam toyunda iyikti julkup ölöngdü. İzat ben şıgıp aytısqa tüydök tötsem de jarasat. Bişkekten gelgen bi keş ben bilep ketsem de jarasat. Şayın başı patas altına at baygır kız salamın alıp geldim ardına. Kıyırda gançel bolsa da kazağım kırgızday jetpeyt barkına. Kandaş bordoş kazağım sizlerde kasiyetti o kalkıma. Bu toygu bugün gelüge buyurup dur kuday sapardı. Toptu elgen ürtögüp toluktap dur buz katardı. Ek akın gelip kırgızdan bulaydı şel aralık ataldı. Ardaktaybız sıylaybız ayt akın akın ağamdı. Julkunu vırda bağabız da jurtuna tegiz jağaldı. Ek elge sindin emgege dan için aytıp kazaldı. Ay takınday yolun bu akın kıldım kıldın kazağımdan ak dilden berip batandı. Ağ emgektin ardınan ay takın kazak kırgızdın oşon alpakının on atalıdı. Айтышқан еми көчөйін, ағам мақсатқан өтөйін. Төрт жыл мұрдан айтышқа төріміз көп бар делек. Қырғыздың қырчын жайлуды да қиқырып оғын сал делек. Батасы тиіп көвелдің башпай генін ал делек. Айтыш бай кетип мен менен ошондон армандаган о калбелим. Ага өзүңдүн өзүң сезбейсиң даң өйдөнү көздөй беттейсиң. Гүл десек айтакынды сен гөлчүксүң толкуп кетпейсиң.
sen жагалмайсың теппейсиң. Айтакын деген акеян, а сен акеян эмес жектейсиң. Том-том китеп айтакын, а сен тоголок карт кептейсиң. Айтакын бийлейт айтышта, аны сен качан эстейсиң. Антип сүйлөбөйлө кой, антип билебөйлө кой, бий билеген жагынан бары бир айтакынга кой жеттейсиң. Kazak jergede Алигархсың максатым айтышта санат термеге Раймалың адамды ыргылып өттүң эмнеге Сонун эмес мисалың сом жетмек беле теңгеге Айтакын болоң албайсың ага раймалы болушо тем боле Айтыла турчу баян бол Акула бол жаян бол Бир нерсеге таңгалам айтышын көрдүм далай жол Жолдан ырың делең аман жол Сөзүң делең аман жолдан өзүң делең аман жол Домбураң делең аман жолда доошуң делең аман жол Аман жолдо якындын копиясы максатын мошоң аман жолдо ёң адам Айтакын осы өнөрден несип терген 40 жыл сахнада өмүрөп кешип келген Айтагамды айталам устазым деп он ойласам турады өсүп кеудем Чыкканда алгач мен үлкөн сахнага тилимнин көрмөүлөрүн чечип берген Содан бери 23 жыл өтүп, канчама кетипти кой көшүп керуен. Айтыстай ул өнөрдүн улу бул деп, ул тауда тусауымды кесип берген ай-ей-ей-ей. Берсекем не деп жавап саган бүгүн? Бир эдим айтыстагы табандынын. Аман жолдай адам бол деп жатырсың. Оған сыра жетпейді ау шамам күнім. Дертімен бұл қоғамның алысам деп, депутат болып кеткені ағам бүгін. Ол кісі парламенттің төрінде отыр, биліктің бетке басып жамандығын. Әй маған әужекеңдей болу қайда, айналып келсем досы қаламдымын. Ағама оқсаған мен ақындығым, оқсамай келе жатыр адамдығым, ай-ей-ей-ей. Ол рас қырғыз жаққа барып келіп, қуантқан бас бәйгісін алып келіп. Балқашқа бала күннен жүзіп өскем, су көлді көрсем, көргем жоқ қауіптеніп. Сулу көрсем кетемін шабыт керіп, суды көрсем кетемін балық болып. Түнгі
күште ыстық көлге шомылғанмын, айдың нұры тұрғанда жарық беріп. Сені мен айтыса алмай қалғаныма, сенсеңіз жүруші едім налып келіп. Жеребе таппағанды мың рахмет, жетісу отыр бүгін тауып беріп. Қазақтан ең бірінші мен шығармын, айтысқан қырғыз қызбен алып келіп. Қарағым қарап тұрсаң мұның бәрі, қаладау келешекке тарих болып Есіме дұрыс салдың еу күшті күнді, дәл соның жалғасындай іс бүгінгі. Сені мен айтыс алмай кеткендегі көрсең ғой сол кездегі ұсқынымды. Сұлуына қалғасын қолым жетпей, суына салып қайтқам ұшқырымды. Қарғамау қараңғыда амалсыздан, ыстық көлге басқанмын ыстығымды. Ол кезде ағаң сәлпәл жас екен ғой, сезім деген сусынға мас екен ғой. Ал Изатжан әлі де өзгермепті, бұл әлі әңгі менің бас екен ғой. Сол баяғы қиылған қас екен ғой, сол баяғы төгілген шаш екен ғой. Ойыма бір мәтелге босындай да, орайы кеп тұрған жер осы екен ғой. Мұйымнан бағанадан кетпей отыр, бұйырған кетпес деген рас екен ғой. Тарихтен нұрың төгіліп, қат-қақтап санам бөлініп. Қайғыға салдың қырғыз-қыза, мен айтысты қойған кезде көрініп. Байға салдың ағаңды, мен намазға тұрған кезде көріне. Зарған күннің нұрындай, қырғыздың қызыл туынындай. Ысыттың мені деймін мені, ыстық көлімнің суындай. Ысыттың мені Изатжана, ыстық көлімнің суындай. Танидың сен бір дара боз, жүйткейді уақыт пара боз. Есенде аман сау жүрші әй, Бішкектен келген қара көз. Айтыштан кеткен елім деп ағам мақсат қашпада. Айып болыр шынында, сен айтыштан алақты болсаң башқаға. Ағайын елген үрі төгіп ұшыңай, ішіңі сізден о сахнада. Ardaq tuwaq
Ağam maksatımdan altalaştın ardağı. Aytıştan ordu bölökçü de askar todoy salmağı. Ayıp olur çınından aytışpay çette kalganı. İzat kız gelet degende izdep geldin arnayı. Anткенин Аканов менен Казактадан айтышар кыздар калбады. Изатты көргөн кезинде даң ичине батпай арманы. Кара көз кызга жагам деп кандай кеттиң агамдын кыргыздын макамынан салганы. Kışkır dev aittin, tağı da bir deme dedin. Son den demedim, sonduktan ündeme bedim. Söz aytan albay, söz ayta albay sen anık. Sulunu görsün, ekensin tili çok balık. Uykun gelmeydi, mahabbat maza vermeydi. Uykun gelmeydi, Akanov maksat mendeydi. Uykun gelmeydi, sen beni körgeninde. Meni körmesen tağı da uykun gelmeydi. Görünbö gettin kırgızga bir bargan boydon. Kırgızga barıp aytıştan bir dalgan boydon. Uykundu geldir oşunda uktap ketesin. Baktılı jaşa izatı çıgargın oydon. Uykun kelmeydi mahabat maza vermeydi. Uykun kelmeydi Akanov maksat mendeydi. Uykun kelmeydi sen beni körgeninde. Uykun beni körmesen tağıdan uykun kelmeydi. Жан едим кыйналганда акыл тапкан. İzatçan iki yelge ev atın mahtan. Mikrofondan aynaldım aldın dağı. Özüne bugün beni jağın datkana. Kızlar men aytısqanda tolkuş edim. Boranday börü, borandağı börüdey jortuş edim. Uyku jaylı bir dene dediniz bi? Osulay sulularda ev yertuş edim. Sözündü bugün jerge tastamayın, közümdü baylap otur körkün senin. Bırak menin bir jaman adetim bar, tündü jalgız jatuğa korkuş edim. Mın bir tün hikayasın aytıp berip, uyktatıp ketem desen, erkin senin İzatçan aynalayın ev kündöy nurlum. Jayqalgan janımdağı güldöy qurbum. Özüñ men kezdeskeli bilesiñ be özgelerdi közime ilmey jürmin. Tört jıl boyu tömendep köñil güyim. El qatarlı jayıl ömür sürmey jürmin. Aytısqa da zawqım joq bayağıday dübürlü dodalarga kirmey jürmin. Merekenin bärinen şettep kalam, nege ekenin özümde bilmey jürmin. Kündüzgü külkü ayrılıp, tündüyküdan atıma da yer salıp minbey jürmin. Taldı qurgan deseñ de toğay emes, arnayı gelip turmın jolay emes. Ol ras kanşa kız ben salgılasıp, jasağına da jasadım talay eges. Seminde bir aytısıp körsem degen, oyumdan getpeuşedi aray eles. Al sen bugün oyundan şıgar deysin, akanıp könü salar ağay emes. Maksatıma jetkende yendi gana, maksattın kalağanı olay emes. Boyumdan şıgarmasam kara terde, oyumdan şıgarasa oñay emes.
İzatçan nege menen jılıstadın? Senin bul kılığındı oğuspadım. Kırgızdın mahanına sap kettim de bölünüp bulun kalay suuskanın. Jasımdan jambıl jakem jırın jattap toktoğuldun ırımen tınıstadım. Kemenger keşek ötken bilesin koy kenen men Osman kuldun oğuskanın. Muhtar men Şıngıs atan katar jürüp kayrağan kalamattı kılıçtarın. Adamzattın bärin süy bağırım deyip abaydın aytkan sözün tu ustadım. Öz basım ruğa ultka bölünbeymin, ölgünşe aynımaydı bol ustamım. Muhammed paygambarga ümmet bolgan, musulmanın barlığı tu ustanım. Kırgızga barmasam da sal bir jan bop, tüsünüm barganımdı tağdırdan deyip. Kedenden ötkenim dağ kütüp alğan kenen menen jatkanday jambıldar kep. Barğandan qaytqanımşa quraq üşüp bas tügül balağımdı şaŋılğan joq. Keterde bas bäygizim berip turup qutuqtap ketip edi är bir jan kep. Odan beri qança ret şaqırsa da jol tüsüp attın basını şaldırğan joq. Öz basım qırğızıma rizamın bir barğandan bağımdı jandırğan dep. Şahanıptı silağan aq qalpaq el, ahanıptı hürmetsiz qaldırğan joq. Kelgen qızğa qalayşa tayanbayın, uyqtatıp ketem deseng oyanbayın. Attın basın tartayın o saradan ağayın ruhsat berseng ayaldayın. Batkenden kılgen kızdı alıp barıp bankettegi orunun dayarlayın. Kırgızdan gelgen kızga can sırımdı tan sırının enimin bayandayın. Dört yıl burun aytı salmay bol kızdın, önerine gayran kalıp ketibim. Munday kızdın kazak emes kırgızdın, dalasında tuğanına ökenem. Küyügümdü kimge aytıp, kimge barıp ötenem. Küyügümde kimge barıp künü tünü, kimge barıp ötünü. El aldında aktar almay sarımdı, örtendim au izat janın deminin. Kağlayın özün aytşı şınnındı, jer bar martıq jet sudun jerine. Arbalsan da bir gelersin, jet sudu görü gele. Ay, ho, sağınganda bir gelersin, sargayganda bir gelersin, alatonu görgülü. Берем Қазақстанда сен ойлап жүрсекен деп Қырғызстанда аманы сау қалмас екен бізді жаман ел ойлап сен дегенде кәр жүрек жанары тау Гавайдағы вулкан құсап жаңғырығы жарары тау. Sarıganda bir gelirsin, sarıganda bir gelirsin, Alatau'dan bağırına. Yeseygende bir gelirsin, yerde geçti bir gelirsin, Aytağının ağlına. Thank you.
kanca jürüp aytışta da kancan eldi çulattın. Ukmuş aytış körsötüp dan ulu eldi kuvanttın. Dalay kız menen aytışıp dalay kızdı kurattın. Üstünde jürdün aruwak urmat sıydın ızattın. Bir önün men balasın uktatkandan ırakmın. İk ayağın aytıp bergin dep izat kıstın uyaltın. Korkot dep tünü kaytarbayım. Kozdop çomo kaytalbayım. Antkeni şahrizat emes on izatmın. Gen degindey talağında gen peyildü kazağım. Kunt koyu buktun aytışında kızın menen balağın. En çoğun bakıt men üçün elge jaksa kazalım. Elmirbek menin ustadım esine bugün salamın. Aytakın menin aytışkan bir gezden atkarı beldin talabın. Gözü tiri bolgondo kuttuktap gelmek geçesin bugün aytakın dayağanın. Tağdırgan ayla jok eken tappay kaldı karanın. Kayrılıp gelmez ömürdü kalk dep küygön jandardı kalkın kadırlağan gajarağın. Tirülegen dan aytakın o kalkın tirüsündön o balağın. Maksat ağam var bolgon, maksat
aşkanca görüşkün çık ayradan. Сел Мирбай кең аргымақ ет. Чырына талай қаза халық ей балбырап ет. Алланың жазуына шара барма, ажал шіркін тұрғанда алдыңа кеп. Шарықтықтың жарығы сөнбегенде жеті суға кеп бүгін жаңғырар ет. Айнұр менен айтысып сән қылар ет, айтағамдай ағамды ән қылар ет. Мирбек Абай кең егер тірі болса, елімнің мейірін кеп қандырар еді ай-ей-ей-ей. Айтақын алталашқа шын сыйладам, қазаққа жыр қырғызға ыр сыйлаған, ыйық жұлқып жер теуіп бастағанда жырына тыңдап отқан тыңшым адам. Балғынбектей шайырға ұстаз болған, сөзінің арасына ақыл сыймаған. Бір айтыстан үш көлік тақымдаған, 300-ге жандар бектей ол сыйлаған. Ай, берекел. Айтаған бәрімізге аға болған, айтыста салған жолы дара болған. Жәмиладай тәтеме мың рахмет, бұлғақтың әулетіне пана болған. Екі бірдей ақынның бабын тауып, біріне жар, біріне ана болған. Сөзімді осы менен түйіндейін, аман бол бағас басты ордам, бағал ордам. Өркендеп жеті судай жері ұғым, жасай бер, жарқырай бер талды қорға. Рахмет. Ақындарға қошемет қойыңыздар. Осыдан 22 жыл бұрын Қырғызстанда Бішкекте үлкен айтыс болды. Айтақын ағамыз бізді бастап барды. Осы Қазақстаннан біраз ақын бар да, осы Бегарыс бар, осы айтыстағы мен бар. Сонда Қырғыздың 50-ге жуық ақын қатысты. Ішінде бірде бір қыз жоқ болатын, біздің Майра апамыздан басқа марқұм. Майра деген қазақтың қызы, Қырғыздың келіні содан басқа. Мінекей содан бері 22 жылдың жемісі 6-7 тамаша айтыскер қыз шығыпты. Біреуін алдарыңызға өнер көрсетті, Изат жаңа қарындасымыз. Қырғыздың қыздары кезінде білесіздер, тарихта бар. Жамбыл атамызбен айтысқан Қырғыздың қыздарын білесіздер, басқа да ақындарымызбен. Мінекей тағы да Қырғызда сол ақын қыздар шыға бастапты, қуанып отырмын. Енді ақындарымыздың бағасын берейік, уақытты оздырмай. Айтысты бастаған қарағандылық Мақсат Аханов бауырымыздың бағасын беріңіздер, құрметті қазылар. Біреу жазып отыр ма? Жазып отырсаңыздар, есептебе. Көтеріңізді көрінбей жатыр маған. 9. Бір 9-ды көрдім. 9, 10, 10, 9, 10. 3, 9, 2, 10. 3, 10, е? Керісінше, 3-10-2-9, кешіріңіздер. Изат Айдарқұлова, Қырғызстан, Бішкек, бағасын беріңіздер. Қазылар, 1-8, 1-8, 3-9, 1-10. Рахмет. Енді